Жерлесіміз Самал Еслямова түскен Айка фильмы бүкіл қытайлық 28-ші Алтын Әте және Жүзгүл кинофестивалінде екі бірдей жүлдені қанжығалады. Ресейлік Сергей Дворцевойдың туындысы осы жолы үздік шетелдік режиссер аталымын жеңіп шықты. Сондай-ақ Самал Еслямова тағы бір мәрте үздік актриса атанды. Естеріңізге сала кетейік, кинотуынды осыған дейін де халықаралық кинофестивальдерде топ жарған болатын.